Армысыздар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ілік септік, родительный падеж. Родительный падеж используется для обозначения принадлежности, владения, происхождения и отвечает на вопросы кімнің, кого, чей, ненің, чего. Существительные в родительном падеже принимают окончание ның, ның, дың, дың, тың, тың. После гласных и сонорных м, н, ң добавляем окончание ның, ның. Мысалы, кімнің кітабы? Чья книга? Баланың кітабы. Книга ребенка. Кімнің білезігі? Чей браслет? Әжемнің білезігі. Браслет моей бабушки. После звонких согласных, кроме м, н, ң, б, в, г, д, добавляем окончание дың, дың. Мысалы, кімнің үйі? Чей дом? Досымның үйі. Дом моего друга. Кімнің көйлегі? Чье платье? Айманның көйлегі. Платье Айман. После глухих согласных и звонких б, в, г, д добавляем окончание тың, тың. Мысалы, кімнің отбасы? Чья семья? Жарастың отбасы. Семья Жарасы. Кімнің пәтері? Чья квартира? Серіктің пәтері. Квартира Серика. Итак, друзья, запоминаем окончание. Обратите внимание на таблицу. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.